Абай Құнанбаев. 24-сөз. Жер жүзінде 2000 миллионнан көп артық адам бар. 2 миллиондай қазақ бар. Біздің қазақтың достығы, дұшпандығы, мақтаны, мықтылығы, мал іздеуі, өнер іздеуі, жыр тануы ешбір халыққа ұқсамайды. Бірімізді біріміз аңдып, жаулап, ұрлап, кірпік қақтырмай отырмыз. 3 миллионы халқы артық дүниеде бір қала да бар. Дүниенің бас аяғын үш айналып көрген кісі толып жатыр. Өстіп, жер жүзіндегі жұрттың қоры болып, біріміздің біріміз аңдып өтеміз бе? Жоқ, қазақ ортасында да ұрлық, өтірік, есік қастық қалып, өнерді, малды түзден бөтен жақтан түзу жолмен іздеп, өрістерлік күн болар ма екен? Әй, не болсын, 100 қараға 200 кісі соғын қадап жүр ғой, бірін бірі құртпай құрымын тышып таба.